Сәлем, достар, менің атым Еркебұлан. Және бүгінгі видеода біз осындай Skyward'та тұра қалатын боламыз. Е, сол видеоны ақырына шейін көріңдер. Неге десеңдер, бұл қызығырақ деп айта аламын енді, бірақ енді ше. Бопты, пока осы видеоны ақырына шейін көріңдер және өздеріңнің лайктарыңмен басып-басып жіберіңдер, комментарияда жазып, кейін подписаться қылуды естеріңнен шықпасын. Ассалаумағалейкум, достар, менің атым Еркебұлан және бұл менің жаңа видеом. Бүгінгі видеода біз осындай Skywars'та ма, білмеймін, әйтеуір выживание ойнайтын боламыз. Менімен бірге Темур. Сәлем, достар. Давай, баста. Мына звукты өшіріп қойсайыншы. А, болды. Сен верстак істейсің ба, я мен істеймін ба? Верстак не керек? Өбі. Қайтып онда выживание қылмақсың? Нәрсе істеуіміз керек қой. Лопата. Лопата сен жер қазыңды, жер суын бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп арып кетіп, сумен пәске түсіп кете саламын. Жындымысың сен? Өзімнен сонда. Кейін қайтып отырмын, кейін қайтып шығамын. Сумен шығып кете саламын. Смотри. Что-то тыныш болды. Давай, бопты. Уже лопата істеп қойдың ба сен? Жаман ғой, жаман. Е, ортарақ тұр. Кетпен де істеп қойдым. Мә, мә. Мен қылыш істеп қоямын. Пешке, сандық істеймін. Кетпен істеп тастадым мен. Давай. Тез-тез істеп тастауымыз. Ақымақ! Біз огород екпейміз ғой бұл жерге. Версей. Мен жерді қази беремін. Киркаң бар ма? Киркаң бар ма деймін. Киркаң бар ма не? Біреудің істеген жерінен жүріп. Ой, хром қылма. Бопты. Хром қылмайды. Мен ешбір істеп жатқан жоқпын. Тез ойнамайды. Ой, міне, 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 міне. Мен өлтіріп алсың. Қарамшылық аламыз, аламыз деп, ә. Мә, нәрселеріңді ал. Киркаң бар еді, қылышың бар еді, мына кекпенің бар. Кекпен не екенін білмейсіз бірақ. Мә, палкаң да барған бар еді шығар. Сүндік менікі ма? Сүндік сенікі ма? Әке, бақа менікі екен. Бопты, қоя бер. Бер маған, не? Бопты, осы жерге қоя бер. Мен земляларын бер. А? Земляларын бер. Земля жоқ менде. Алып кел бер. Мә, мә, мә. Так. Үй істейміз ғой осы жерге? Істей береді. Е, менде кирка жоқ, сен жерді сен бұзшы. Мына булыжниктерді сен алшы. Мына булыжниктерді сен алшы деймін. Мен лопатамды алып алыпсың ғой сен. Сен лопатаңды алған жоқпын. Жоқ, сен алып алдың. Жоқ, сен алып алдың бір сен де. Булыжник беріп болыппын саған. О, бересің. Әке, бақа. Әке, бақа, мен пешке істеуім керек. Мә, мә. Давай, босай. Мында нормальный ғой, е. Мен лопатаны не қыламын мен? Ө, не қылып қайттың, тастап жібердің? Тастаған жоқпын. Мә, ал. Тоқта, мен шығамын бұл жерден. Сен қамала бер осы жерде. Аха, біздің Темір енді қақпанда. Е, мына ішіндегі нәрселерді таба алайын. Тек басқа жаққа барамыз ба? Маған шипалы көрінбей жатыр бірақ. Бітті ұрған енді. Ұрма мені. Сен ұрған жоқпын. Ұрма мені вообще. Сен ойыңша бірінші Майнкрафт ойнаған адам кім? Мен де. Деп па? Қазір бір ұрсам кетесің. Қырылар. Міне лопатам тұр. Екеуін нормально. Бопты, маған булыжник бер или кирка. Мен ағандай тауып тұрамын. Шпіл алған жоқпын мен. Бәрі сандықта ма? Бопты. Шпіл жоқ, сандықты алды ақша. Шпіл қазған да жоқпын. Қаны кирка бағана алып бер, неме қаздың? Неше? Киркам сынып қалды. Өлі. Бізде доскам қалмады ғой. Мә, мә, доскам бар екен. Мен 15-те доска бар. Істеп тастай салайын. Так, бізге міне Темур деп бұл жерде ешқашан тірі қалмаймыз. Өліп қалсақ керек ол жерде скелетіміз ілініп. Бірінші болып Темур өледі. Мен ассалаумағалейкум, достар. Болды, міне. Еш жерде сөйлемейміз да, міне. Кетші ана. Неме деп аласың? Сен өз алдың, а? Мен жағалып тұрмын, міне. Сен не видео түсіріп жатрсың ба, не? Жоғалып тұрсың, міне. Иә, мен видео түсіріп жатырмын. Қазір де, міне. Иә, не қылды? Сәлем алсын, міне. Е, сен жанға тиіп кеттің уже. Қашан барамын ана жерге? 1-2 жылдың ішінде барып қаласың. Так. Е, Темур. Так, мәл, достар, сендерге челленджді әйтеуір бір білем. Осы видеода ше, алмаз, алмаз, кім алмаз табады, сондай ойында, кім неше алмаз көрсе, сол комментарияда жазсын. Алмаз көрсеңдер айтыңдар. Жоқ, комментарияда жазыңдар. Ой, жетейін деп қалдым. Ана житель жоқ па ешқандай? Мен ағып. Үш жерде алмаз жоқ қой, алмаз көрсең айтыңдар деп қой. Алмаз көрсеңдер несі? Сен несі, алмазың бар ма жоқ па? Жұмысың түссе давай. Біз басқа жаққа баруымыз керек. Или мен сені қуып жіберемін. Е, жұмыстан айдаймын. Не үшін мен саған төлеп жатырмын? Мінекей. Вуаля, менде кирка бар. Тек істеп алайын. Лопата әлі керек болады екен, қылыш. Әлі екі қылыш саған да, маған да. Не қылыш бар білсең? Біз түнде қайтып тұра қаламыз. Қойлар да жоқ қой. Жоқ, жоқ, қандай зомбилар келеді. Ана жақта су ағып тұр ғой. Мына жақта су. О, ана жақта свинья жүр. Темур деген свинья жүр. Лопата алмай қалдым. Неме? Нормально сөйлеші, тісіңді қағылғанда сөйлеп алсың. Короче, мен үйім, кет бар. Бұл үйді мен құрдым, значит мен үйім. О, ата, бүгін түнде андай болатын болды ғой енді. Бізге жарықтық керек қой. Ештеңе жоқ, түнде де істей беремін. Түнде де істей беремін, ашып алып қазір. Күн қыла салайын десем, ағырамдық болады да уж. Ух ты, ана жаққа бармадың ба, Темур? Ақымақ? Осы ақымақ десе. Ме? Ана жаққа бармаймыз, ана жаққа. Қаяққа? Ана жаққа, ана жаққа жақын екен ғой. Тупой. Мен жерге Осы сол жаққа барған болар едік. Әлі сен де бір. Ай, каменный броня істеп болмайды да. Ух ты, қара, мен бітті потолоктан. Бұл менің үйім екен ғой. Жарайды, достар, мен осымен қазір стоп қойып қоямын. Күндіз болғанша күтеміз енді. Не қылайын? Мінекей, достар, бізде екінші күн. Күн атты. Уголь таптың ғой? Молодец. Кетші. Бәлкім ол жердің астында алмаз да бар шығар. Вот мен сен жерді қаза. Ойбай, тоқта, тоқта, мен түсіп кеттім. Ай! А? Болмай қалды. Мен түсірмекші ме едің, не? Кей нәрселерімді алмай алам де. Нәрселер болған жерге түсіп кеттің. Жерге кетер еді менің нәрселерім. Барлық жер ашылып кетті. Барлық жер ашылып кетті. Қан. О, аты. О, аты. Жерді қарасай. 2 стак дейсің. Неме қойшы. Жарайды, мен нәрселерімнің бәрін қоя берейін. Жақсы. Ұрлап кеткен қара бірақ рамдық. Мен сені айтамын. Ұрлық деп біле, қорлық дейді ғой. Ата бабамыз. Әбу Насыр әл-Фараби айтқан бе еді соны? Түсіп кетсем, ә? Түсіп кетсек үстіңнен күлем. О, ата зомбилер бар екен ғой. Өлтір онда. Криперлер де бар. Давай, давай. Мен жетіп қалдым. Немеден қорқып жатың? Қас сен. Құры бар ана. Итеріп жіберем болды. Құры еркелі нормально. Құры өзің істеші ана. Прикол істейміз, прикол. Ешбір естімедің ба? Нормально тұрсың ба? Міне, міне, міне. Мына жоқ, жоқ. Нәрсе. Өзің нормально болмады. Бәке, бәке, мен сені өлтіремін. Ай. Ай, ақымақ. Сонша нәрсе. Бәке. Нормально болған. Футболкаңа сен, Бәке. Сен деп нәрсенің бәрі құрды ғой. Қайыр. Фу. Хотя бір екі нәрселерім қалған ғой. Сумен түсін. Мінекей, достар, біз бірінші островтан екінші островқа жетуге сәл қалдық. И мен өзімнің секіруім таяр. Уху! Ес, жетіп алдым. Өле қал, сен сияқты ағып кет. Так. Мен істеген көпірден алып алдым да. Бұл жақта крипер көрген сияқты едім ғой мен, қана. Крипер қана деп, ә? Темір көтек өліп жатыр ана жақта. Менше зомби өлді. Мен істеген көпір. Так. Сен көпір істеменің. Сен жерден бір бала қордың әйтеуір. Қаным жерде крипер көрген сияқты едім ғой. Ә, құлап кеткен шығар өлі. Жарайды, жарайды, давай, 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 давай. Мінекей, мінекей, давай. Темір, маған ұқсап істе өскеніңде. Міне доска істейміз. Одан бері өзің ботсың. Сен нупсың онда. Аха. Кирка істе. Кім? Нуб. Нуб ақымақтардың ақымағы ол деймін. Нубтың сәл пәл миы кетіп қалған. Көзі қыли болғаннан шығар. Кім? Кім сол? Нуб менен күшті емес. Кім қойды өлтіріпті? О, ақыры жетіп келдің бе? Міне саған. Осы жерге үй құрамыз ба? Или кете береміз ба? Кімді алды аласың? Мен саған кішкентай бала емеспін ғой. Болмай жатыр. Бопты, кеттік әнеға. Су жаққа кетеміз. Только су жақта ешбір жоқ. Е, қойғын е! Ой, жетіп алайын. Ай, бір басынан бастау керек еді сен деп. Қазір таяқ жейсің. Не қыласың? Өзіңше не қорғасың, не? Бұзып жатыр анау. Қара. Бұзба, е. Бұзба да. Бұзба, е. Ой, секіре алмаймын ба? Шыда, секіре алам. Раз, два, три. Қайыр. Давай, давай. Енді кім күшті? Қаз саған көрсетіп қоймасам ба? Давай, қансың, е? Саған қойып қалдым да. Бәлі. Маған жеткеніңше неше мәрте өлесің әлі? Так. Мен что-то көп так деп кеттім. Маған лопата керек. Неше күн күтейін сен әлі келуіңді? Бір-екі жыл маған күтейін де. Бәлкім келіп қаларсың. Давай, давай, давай. Мен ұтам. Бұл жол мен ұтам деймін. Мен әрден ұтам ғой. Достар, егер осы видеоды көп лайк жинасақшы, Free Fire'дан видео түсіретін боламыз. Темурдың каналында. Біздің Темур лунатик болып жүр, қараңдар. Лунатик. Өлтіріп тастайын. Әке лунатик. Лунатиктер ұрады екен әлі, қашыңдар. Қаш! Е, қапа болдың ба, не қылдың? Е, тоқта! Е, тоқта! Кетесің ба, не? Өліп қалды. Ей, ей, тоқта, тоқта! Өлмекші зомбилар жүр. Маған шыға. Мен құлап түстің сен деп. Ханым. Маған Е, е, бұны зомби. Қаяқтан келіп жатыр бұл зомби? Кім сен? Қайтып көріп тұр. Сен мені көріп тұрсың ба, не? Өл, өл, өл. О, зомбиден железо түсіп қалды, е, қара, прикинь. Так. Ешкім ұрмайды ма? Е, зомбилар қаяқтан келіп жатыр? Теуір, мен сені құтқармаймын әйтеуір. Мен, так, мен звондайыншы. Пицца ма бұл? Маған екі тама, үш тама пицца беріңізші. Бәқке крипер. Ой, ой, қыз. Мен бұл парттайтын. О, мынауың. Мен бәрі өлтірмекші бүгін. А Темурға бәрі қонақ жайлып жатыр. ТП Темур? Кім теп ТП Темур болды? Темур жаза бермеген, не? Еркеланды жазған болмады. Паучий глаз. Е, тірі қалған не нормальный адамдарға ұқсап өле берместен. Адам емес екенсің бірақ. Кім өліп отыр бағаналы бері? Сен өліп отырсың бағаналы бері. Мен тірі қалып жатырмын адамға ұқсап, ананы қара. Тағы құлап түсті. Ана жүр, ана, ананы қара, ана жүр, анау. Жәрдем бермесем сен қазірше. Қорықпа, ну, про кетіп жатыр. Қорықпа, ну, про кетіп жатыр алдыңа. Ну, кетіп жатамын. Ну, кетіп жатырмын алдыңа. Мен ұрып алсың ба сен? Зомби ғой. Мен ұрдым сен. Зомби десе. Так, сандықта не бар? Сандықта вообще еш бәле жоқ. Адам емес екенсің. О, ата. Түнде осындай дауыстар шыға ма? Кім бақырып жатыр? Сенің інің бе, Темір? Е, ана жынды ма? Е, Темір! Е, мен жанға тиіп отырсың уже. Е! Е, мына жақта екі крипер. Фу, өлуіңе сірә қалды. Ай, қыз. А, бәрі барды. Адам емес екен. Соқтан маған жерлердің бәрі керек. Жерлер керек, жерлер керек, жерлер керек. Бопты, кейінгіде, кейін футбол ойнаймыз. Жарайды, достар, осымен видеом аяқталды. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңдар және подписаться қылып, комментарияда жазып естеріңнен шықпасын. Адам емес екенсің, бәкке.